Кентауда күннің аптап ыстығына байланысты тұрғындар өзендерге шомылып, серігіп алуды жөн деп санап, салқындауды ойлайды. Осылайша қауіпсіздік шараларын сақтамай суға түсудің соңы ауыр қайғыға келуі мүмкін. Шомылу маусымы басталғалы бері 8 адам суға кетіпті. Осындай жайттерді болдырмау мақсатында суда және өрттегі оқиғадан болатын жазатайым оқиғалардың алдын алу үшін адамдар көп шоғырланатын аймақтарға түсіндірме жұмыстарын жүргізу жандана түсуде. Бүгін кентаулық мамандар Құшшата елді мекенінде орналасқан балауса жазғы лагеріне барды. Қарапайым шомылу маусымында қарапайым ережелерін сақтауға шақырамыз. Айтап айтқанда шомылу кезінде бейтаныс орындарға суға түспеу, үлкендерін қараусыз кішкентайды суға түсіруге қатаң тыйым салу, мас халде үлкендердің мас халде суға түсуі не тыйым салу, одан кейін жаңдай қатты суық кезде жел кезінде тамақ ішіп бола салып суға бірдене түсуге қатаң тыйым саламыз. Егістік алқаптарындағы өрттердің шығу себептері темекі тұқылының өшпей қалуы, жаңғыш материалдардың жанды өшпей қалуынан, одан кейін мынау шаруа қожалықтарында техникалың ақауынан жандай искра шығып оттыққа тиюінен өрттер шығып жатыр. Сонымен қатар шыны ыдысының күннің сәулесіне жандай не қылып одан от қызып содан өрт шығу келуде. Сондықтан халыққа айтарымыз, осында қауіпсіз шараларын сақтауыңызды шақырамыз. Үлкен ағаларымыз келіп отыр, бізге осындай іс шараларды өткізіп отыр. Бізге жаңағындай шомылу маусымындағы ережелерді түсіндіруде. Мен бұл шомылу маусымындағы ережелерден өзіме көп пайдалы істерді өзіме жинап алдым. Мен ертең бұлардың барлығын кейін, бүгін болмаса ертең осы ережелердің барлығын қолданамын. Осы ережелердің барлығын пайдалы іске жаратамын. Және де бұл ағаларымыздың айтқан сөздерін өзімнен кішкентай іні сіңлілеріме жеткізуге сөз беремін. Мұнда қалаға қарасты әр ауылдан келген жас демалушыларға өрт болған жағдайда және суға шомылар алдын нені қатаң ескеру қажеттігі айтылып, оны іс жүзінде әдіс тәсілдер арқылы көрсетті. Түсіндірме жұмыстарын жүргізуге кентаулық белсенділер де атсалысты. Жағдай қызметкерлерімен байланыса отырып осы жиынды өткіздік. Және де бұл жиында балаларға суда батып жатқан адамға көмектесу және де оған алғашқы көмек беру болып көрсетті. Және де өрт мәселелері жағдайында өрт шыққан кезде қалай сөндіру, огнетушительмен қалай қолдануды көрсетіп кетті. Төтенше жағдай қызметкерлері мен байланыса отыра осы жиын арғай жалғаса және де жандандырады деген ойдамыз. Шара барысында арнайы ескертпе парақшалар таратылып берілді. Алдағы уақытта төтеншеліктер тарапынан мұндай жұмыстар өз жалғасын таппақ. Кентау қаласынан Жандос Темір, Тұран, Түркістан.